Қайырлы кеш баршаңызға. Тікелей эфирге қош келдіңіздер. Бүгін 3 сағат VIP авторға сабақ бердім. Басқа да авторлардың сұрақтарына жауап бердім. Қолым босағасын тікелей эфирге сіздерге шығайын деп. Бүгін айтатын ең маңызды нәрсе ол энергия лезде жұмыс жасайды. Яғни армандар лезде орындалады дегенді білдіреді. Енді бізге кішкентай кезімізден қоғам айтты ғой. Армандар тез орындалмайды. Армандар орындалу үшін сен қажырлы еңбек етуің керексің. Сен қиналуың керексің. Сен құрбан етуің керексің. Яғни сенде көп ақша болса, сен менсінбей кетуің мүмкін адамдарды. Немесе бай адамдар, мысалы айына 20 миллион, 50 миллион теңге табатын адамдар, олар менсінбейді ғой адамды. Өздерінше болып кетеді ғой. Немесе ақша табу қиын, немесе адал жолмен ақша табуға болмайды деген бізде шектеусіз сенімдер бар. Сізге ақша табу үшін сізге қажырлы еңбек етудің қажеті жоқ. Қажырлы еңбек етпейді, сіз ақшаны қапшықтап таба аласыз. Ол қалай? Сіз ақшаны қапшықтап табу үшін сіз ағын күйіне енуіңіз керек. Ағын күйі деген не? Ол өзің болу, өзіңді керемет сезіну. Болады ғой бір өзің, мүмкін кейбір жандар музыканы естіген кезде өздері тек денеңіз билеп, тек күшті сезініп қаласыз бір музыкадан. Тіпті ол билейтін жер емес, бірақ сіз көшеде кетіп билеп бара жатырсыз. Бұл сіздің ағын күйіңізде болу. Болады бір достарыңыздың арасында кездескен кезде бір досыңыз делік күшті әңгіме айтып, тек өзін керемет сезініп, бүкіл адамдардың да өзіне қаратып сөйтіп отыр делік. Энергетикасы күшті да? Ол кісі ағын күйінде отыр. Мен Әлем деген әнші бар ғой, содан көрдім. Бір ютубта видео қосылды, яғни инстаграмда да бар. Яғни Әлем әнші отыр, жанында әйелі отыр екен, айналасында бір-екі жігіттер отыр. Сонда Әлем, білесіз бе, мына өлеңді айтар алдында бүйтіп отыр. Бүйтіп қолмен да бүйтіп отыр. Яғни ол өзі болып отыр. Ол ағын күйінде отыр Әлем. Сондықтан музыкасы күшті шыққан. Сондықтан бізге оның айтқан өлеңдері бізге қатты ұнайды. Очки киіп алған еще бүйтіп отыр ғой. Әлем ағын күйінде отыр. Әлем ойлап отырған жоқ. Қазақ халқы мен туралы не ойлап қалады екен? Менің шашым қысқа қиылған, немесе мен бүйтіп отырмын, немесе бөлменің ішінде мен очки киіп отырмын, адамдар мен туралы не ойлап қалады деген ой жоқ. Яғни ол басқа адамдардың пікіріне тәуелді емес. Ол ағын күйінде отыр. Ағын күйінде отырғасын адам өзін сезінеді ғой, өзім қалай бармын тап солай болу. Сол күйге енуіңіз керексіз. Қапшықтап ақша табу үшін. Армандар тек ағын күйіне енгенде орындалады. Және де ағын күйіне кіріп, сіз қандай да бір іс-әрекет жасасаңыз, өлең айтсаңыз, өлең жазсаңыз, шығармашылық өнеріңіз болса, немесе актриса болсаңыз, немесе мұғалім болсаңыз, ұстаз болсаңыз, психолог болсаңыз, биші болсаңыз, қандай да саланың маманы болсаңыз да,
сіз ағын күйіне енуіңіз керексіз. Тіпті мына спортсмендер, экстремалисттер бар ғой, спортсмендер. Олар мысалы велосипедпен таудың үстінен төмен түседі былай, велосипедпен. Ал велосипедпен таудың үстінен түсу ол өте қауіпті. Ал олар қалай түседі? Ағын күйіне еніп алып түседі олар. Сондықтан оларда барлығы өздері қалағандай болады. Сальто айналатын адамдаршы. Оларда да ағын күйіне кіріп алады да сосын айналады. Әрине бірінші тәжірибе керек. Жаттығады ғой олар. Жаттығады, содан кейін барып жасайды. Бірақ жаттыққан кезде де, жасаған кезде де олар ағын күйіне енеді. Әншілер де солай. Мысалы Димаш Құдайбергенов. Ол да ағын күйінде өмір сүретін адам. Өзі қалай бар солай сезініп, яғни ол ұялмайды. Сахнада жаңағы өлең айтуға, яғни қалай отырып айтуға, жүгіріп барып отырып қалуға, немесе қандай да бір қимыл жасауға ұялмайды. Көрдіңіз бе? Сондықтан біздер оны жақсы көреміз. Адам ағын күйінде өмір сүрсе, ол өте тартымды болады. Міне, сондықтан сіздерге ағын күйінде өмір сүру үшін, яғни қапшықтап ақша табу үшін сізге бірінші ағын күйіне кіруіңіз керексіз. Тіпті менде де, мысалы қазір мен тікелей эфирде отырмын ғой, мен ағын күйінде отырмын. Мен ойлап отырған жоқпын қазір кім мен туралы не айтады, айта ма, айтпай ма, ұната ма, ұнатпай қала ма деген менде мүлдем ой жоқ. Мен өзімді керемет сезініп отырмын, рахаттанып отырмын. Және маған бұл ұнайды, ағын күйіне. Ағын күйіне ену үшін сіздер бірінші өзіңізге ағын күйіне енуге рұқсат етуіңіз керексіз. Және де бұл сіздер ағын күйіне енуге сіздер мен қазір крем дейсіз де кіріп кетпейсіз. Ондай жұмыс емес бұл. Ағын күйіне ену үшін сіз мына өзіңіз болуға бірінші қандай адам екеніңізді өзіңіз танисыз. Тану керек. Ішіңізге назар үңіліп, назарыңызды мына әдетте сіздер назарыңызды далаға қойғансыздар ғой, сыныптасым істеп жатыр екен, жолдасым істеп жатыр екен, немесе бауырым дұрыс өмір сүрмей жатыр, немесе бір жиенім әлі күйеуге шықпаған, немесе күйеуге шықса әлі бала тумай жүр, нағып жүр. Көрдіңіз бе? Сіздердің назарларыңыз далада, біреудің өмірлерінде, немесе Инстаграмда, ТикТокта. Қарағанға сіздер мәссіздер. Яғни сіздің назарыңыз біреудің өмірінде. Қапшықтап ақша табу үшін сіздер назарыңызды бұдан алып тастайсыз да өзіңізге қоясыз. Өзіңізге. Өзіңіздің өміріңізге дәл қазір сіз қандай сезімде отырсыз, және мен болу қалай екен, мен кіммін? Мен кіммін? Мен қандай адаммын? Мен қандай болған жақсы көрем? Мен нені жақсы көрем? Мен нені ұнатам? Деп ішіңізге үңілген кезде өзіңізді тани бастайсыздар ғой. Танығаннан кейін барып сіздер, мен билегенде ағын күйінде болам екен. Мен өлең айтқан кезде ағын күйінде болам екен. Мен тікелей эфирге шыққан кезде ағын күйінде болам екен. Мен ұстаз болған кезде ағын күйінде болам екен. Не ұнайды сізге? Соны анықтауыңыз керексіз. Бұл ағын күйіне ену, ол оңай сияқты болып көрінеді. Бірақ шын мәнінде ол өзіңізбен терең жұмыс жасаған кезде ол қиын емес, ол оңай. Түсініп алу, нақты. Түсініп алып, содан кейін барып сіз ағын күйіне ене аласыздар. Сол ағын күйіне енген кейін сіздерге ақша қапшықтап келеді, яғни ақша ағын ашылады. Ал егерде сіздер басқа адамдардың ойларына тәуелді болсаңыздар, ұят болады. Жұрт не дейді? Қой бүйтпе, қой сөйтпе, ана бұрышқа отырма, ана жерге тұрма, шашыңды қызылға бояма, жұрт не ойлап қалады деген пікірлерге тәуелді болсаңыздар, сіздер ағын күйінде емессіздер. Міне,
стористе мен бөліскенмін. YouTube арнамда рилскиде шортсқа да салам. Бір балықшы, мынандай көрген боларсыздар, иә, осы алдында стористе болды. Бір 10 балықшы тұр, жаз кезінде балық аулайын деп тұр. Сосын 10 балықшыда ешқандай балық түспей жатыр. Ал бір жігіт қысқа бойлы тутутун өлең айтып барады да чук деп. Сосын қармағын салады. Ал қасындағы 10 жігіт оған қарайды да, не істеп тұрсың, не өлең айтып тұрсың, не қисалаңдап тұрсың деген сияқты. Сосын қармақ салған жігіт өзінің ағын күйіне тұр, өзінің қалай бар солай сезініп тұр да, балықты алып кетіп бара жатыр да, ешкімге қарап отырған жоқ. Ал қасындағы 10 балықшылар әлі балық таппаған, олар анаған қарайды да, бетіп көздері бақырайып. Біздер жаңа ғана ол кісі туралы баға беріп жатыр едік, ал қазір ол балықты алып кетіп бара жатыр. Көрдіңіз бе? Ол балықшының арманы 1 минутта орындалды. Балықты 1 минутта ұстады. Ал 10 адам тұрған, көп болып тұрғандарына балықты әлі таппаған, ұстамаған әлі балықты. Көрдіңіз бе қалай жұмыс жасайтын? Бұл энергия деп аталады. Бұл ешқандай сиқыр емес, бұл ешқандай ғажап емес. Бұл ғылым. Ғылым, таза энергия. Қандай күшті, иә? Егер сіз өздеріңізді жақсы сезінсеңіздер, тамаша, керемет, өзіңіз қалай бар, солай сезінсеңіздер, бұл сіздің табиғи болмысыңыз. Ешкімнің пікіріне тәуелді болмай, өзіңіз қалай барсыз солай өзіңізді қабылдап, және де өзіңіз солай әрекет ету, міне ағын күйі. Ағын күйіне еніп, сіздер қандай да іс бастасаңыздар, ақшаның астында қаласыз, білесіз бе? Мен YouTube арнамда медитацияларды, аффирмацияларды мен ағын күйіне еніп жаздым. Ағын күйіне еніп жаздым мен. Мен қазірде ағын күйін деп отырмын. Жақсы көрем ағын күйін. Сүйем ғой. Мен ешкімнің пікіріне тәуелді емеспін. Міне. Ал сіздер ағын күйіне ене аласыздар ма? Соңғы рет қашан болдыңыздар ағын күйінде? Жаза кетіңіздер төменде. Мен сіздердің пікірлеріңізді оқып бастайын. Сосын бар ғой, айтып отырмын ғой, әр адам өзінің ертеңгі өмірін ой арқылы жасайды. Егер қазір сіздің өміріңізде кредит болса, онда сіз кеше менде кредит бар деп ойладыңыз. Яғни кредитсіз өмір сүру мүмкін емес деген ой болғасын, бүгін сізде кредит әлі бар. Ертеңгі күніңізде кредит болмау үшін, сіз бүгін мен кредитімнен толық құтылдым деп өзіңізге айтуыңыз керексіз. Міне. Сосын ағын күйіне ену дегеніміз, ол кейбір жандар айтады, ол эгоизм емес пе, тағы бірдеңе деп неше түрлі айтады ғой енді. Жоқ, ағын күйіне ену деген ол
дінде оны Құдайға жақын болу деп айтылады. Егер де арамызда намаз оқитын адамдар болса, Құдайға жақын болғыңыз келсе, сіз ағын күйіне енуіңіз керексіз. Ал ғалымда оны физикада ағын күй деп атайды. Өзіңіз қалай барсыз, солай болу. Міне. Енді қараңыздар, естерге бір әдемі тақырып дайындап қойдым. Бұл тақырыпты мен негізі бұрын айтқанмын, алайда сіздерге тағы да айтып өткім келеді, дұрыстап тұрып сіздерге түсіндірікті болу үшін. Өйткені мен мынаны дұрыстап жаздым, бүгін, ертең деп сіздерге көрнекті болу үшін деп, иә. Енді қараңыздар. Маған бір автор айтады. Енді жаңадан келгенде Әйгерім ханым дейді. 6 жыл болды, мен армандарымды жазам, мен армандарымды ойлайым. Бірақ 6 жыл болды, дым орындалған жоқ дейді. Армандарым орындалмайды менің дейді. 6 жыл болды, әлі орындалған жоқ. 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 6 жыл болды, орындалмайды, менің армандарым орындалмайды. Менің армандарым орындалмайды, менің армандарым орындалмайды деп сізде де неше жыл болды қақсалап келе жатырған боларсыздар. Сізден шыққан әр сөз, аузыңыздан шыққан әр сөз, ол сіздің ертеңгі шындығыңызды қалыптастырады. Білесіз бе? Менің армандарым орындалмайды десеңіз, ертең армандарыңыз орындалмайды. Қанша оқыңыз, өйткені сіз өзіңізге өзіңіз дұшпан болып отырсыз. Сөзіңізбен айтып дұшпан болып отырсыз. Сосын арамызда жазылушылар, иә, медитация тыңдауға уақыт жоқ деп айтуыңыз мүмкін. Медитация тыңдауға уақыт жоқ. Менде уақыт жоқ. 6 балам бар, ата енем бар үйде. Медитация тыңдауға уақыт жоқ. Уақыт жоқ, уақыт жоқ, уақыт жоқ, уақыт жоқ деп айтып келе жатырғаныңызға неше жыл болды. Көрдіңіз бе? Сіздің аузыңыздан уақыт жоқ деп шыққан кезде, сіздің өміріңізге ертең күніңде уақыт болмайды. Ертең күн сізге медитация тыңдауға уақыт болу үшін сіз бүгін айтуыңыз керексіз. Менде уақыт бар. Медитация тыңдауға, тағдыр хатымды оқуға, молшылық чегімді оқуға менде уақыт жеткілікті деп айтқан кезде, ертеңгі күніңіз жеп-жеңіл, оп-оңай және уақыт табылады сізге медитация тыңдауға, тағдыр хатыңызды оқуға және молшылық чегіңізді оқуға. Міне. Сіз өзіңіздің айтқан сөзіңізбен өз-өзіңізге дұшпан болып отырсыз. Сосын кейбір жандар бар, енді пікірлерде оқимын ғой ютубта, видеолардың астында. Жандарым, сол мен рахмет, сіздердің әрбір пікірлеріңіз мен үшін маңызды, бағалаймын сіздердің пікірлеріңізді, жақсы көремін, және де сол пікірлер арқылы мен сіздерге жауап бере аламын да. Маған былай жазады. Әйгерім ханым, нағылдайды. Пікір ютуб арнамда уақыт жоқ дейді. Медитация тыңдау қиын. Сосын ұмытып қалдым. Кейін есіме түскесін айтармын. Бірақ жалғастырамын қазір. Қандай да бір сөз айтқан кезде аузыңыздан шығады ғой. Сіз өзіңізге өзіңіз дұшпан болып отырсыз. Қақсалап бір нәрсені, ұмытып қалдым деген сөз айтады. Өстеді. Әйгерім ханым, мен ұмытып қалам дейді. Мен ұмытшақпын дейді. Әйгерім ханым, мен ұмытшақпын, неге? Әйгерім ханым, мен ұмытшақпын, неге? Мен ұмытып қалам. Мен ананы да ұмытып қалам, мынаны да ұмытып қалам. Мен нөмірлерді жатта алмаймын. Жоқ, мен нөмірлерді жатта алмаймын.
Нөмірлер қиын, мен жаттап көрген емеспін, мен жаттай алмаймын, мен ондай қасиетім жоқ, ондай қабілетім жоқ нөмір жаттауға деп айтады. Енді сіз мен ұмытшақпын деген кезде сіздің аузыңыздан не шығып жатыр? Мен ұмытшақпын. Ертеңгі күні ұмытып қаласыз. Бірсі күні ұмытып қаласыз, одан кейін күні ұмытып қаласыз, одан кейін тағы ұмытып қаласыз. Өйткені сіз айтып отырсыз ғой. Таңертеңнен кешке дейін сіз қақсалап өзіңізге мен ұмытшақпын, анаған айтасыз мен ұмытшақпын деп, әкеңізге айтасыз мен ұмытшақпын деп, балаңызға айтасыз мен ұмытшақпын деп, көршіге айтасыз мен ұмытшақпын деп. Адам өз-өзіне дұшпан болып отыр. Білместіктен болар. Сіздер жаман адам емессіздер. Сіздер бағдарламаланған адамсыздар. Сіздердің ешқандай кінәңіз жоқ. Көрдіңіз бе? Бұрын мен өзіме де айтатын болдым. Мен байқадым. Қайда бұл 10 жыл бұрын? Мына Қазақстанда енді сотовый телефон жаттап аламыз ғой, иә? Сонда мен ойлайтын болдым. Мен тек ата-анамның сотовый телефондарын білем, өзімдікін білем, сосын сіңілім мен інімдікін білем, болды, 5 адамдікін білем. Ал қалған сотовый номерлерді мен жаттай алмаймын деп ойлайтын болдым. Жаттау маған қиын. Біреудің сотовый номерін жаттап алу маған қиын. Бұл кешіріңіздер 10 жыл емес, тіпті 20 жыл бұрын, бұлар 20 жыл бұрын мен Құлсарда тұрып жатырған кезде. Басқалардың номерлерін жаттау қиын. Осы адамдар басқа номерлерді жаттағыш болады ғой. Естеріңізде ме? Ол кезде WhatsApp болған жоқ. Біздер номерлерді жаттап алып звондайтын болдық біреудің номеріне, иә? Телефон шалған кезде. Сол кезде мен айтатын болдым, мен жаттай алмаймын деп. Енді келіп, психологиялық сабақты оқып, толықтай энергиян қалай жұмыс жасайтынын біліп алғаннан кейін, мен өз-өзіме дұшпан болып келіппін ғой. Мен номерлерді жаттай алмаймын деп өзіме өзім мүмкіндік бермеппін жаттап алуға. Яғни тырысып көрейінші деп те айтпағанмын да, мен жаттай алмаймын, болды. Көрдіңіз бе? Сондықтан сіздер де мен ұмытып қалам деп айтатын болсаңыздар, тоқтатыңыздар. Сіз ұмытпайсыздар. Сіз өзіңізге айтып отырсыздар. Ұмытып қалатын сияқты болып көрінесіздер да, сосын соны әркімге айтып отырасыз. Айтып отырмын, арамызда бір жаңадан келген автор бар. Автор сұрайды да менен: Айгерім ханым, 6 жыл болды менің арманым орындалмайды. 6 жыл болды менің арманым орындалмайды деп маған айтты, орындалмайды деп. Мүмкін әпкесіне айтты, орындалмайды деп, подругасына айтты, орындалмайды деп, мамасына айтты, орындалмайды деп, күйеуіне айтты, орындалмайды деп, баласына айтты. Көрдіңіз бе, таңертеңнен кешке дейін сол орындалмайтын айтып жүр ғой. Яғни адам өз-өзіне дұшпан болып жүр. Айту арқылы, сол сөзді айту арқылы. Осы сізді артқа тартып тұрған осы, сіз өзіңізге өзіңіз дұшпан болып отырсыз, аузыңызға айтып аларсыз да. Міне, сондықтан аузыңыздан қандай әңгіме шығады, соған байқас болыңыздар, өйткені сол аузыңыздан шыққан сөйлем ертеңгі шындығыңызды қалыптастырып тұр сценарийін. Таңғы медитацияны тек таңда тыңдау керек пе дейді, автор сұрап жатыр екен. Әр таң сайын тұрақты тыңдалатын медитацияны әр таң сайын тұрақты тыңдауыңыз керек болады. Мен ол туралы топтық чатта айттым, сосын бірінші тікелей эфирде бөлістім. Құрметті автор, міндетті түрде бірінші тікелей эфирді көрдіңіз бе? Бірінші тікелей эфирді көріп алыңыз, сонда барлығы бар. Таңғы мотивация медитациясын сіз әрине түске дейін тыңдап бітіруіңіз керек болады, өйткені ол таңғы ғой, таңғы мотивация медитациясы. Топтық чатта бар, барлық жауаптар. Бірінші тікелей эфирде бар. Міндетті түрде қарап алыңыз. Көрдім, энергияда болғанда таң қалдым. Бұрын көп көңіл бөлмейтін бизнесім інім болған. Көптің ішінен маған келіп амандасып, хәл жағдайымды сұрап кеткенде өз-өзіме риза болып керемет сезім. Рахмет жаным дейді.
Тамаша. Міне. Сізді маған Алла жіберді дейді Венера ханым. Сіздерді де Алла маған жіберді. Білесіз бе? Мен сіздерді сұрап алдым ғой. Өмірін түбегейлі өзгерткісі келетін жандар болса екен, келсе екен деп. Өйткені көп деген дұрыс түсіндірілмей жатырған ақпараттар өте көп. Қазір интернетте жалған ақпараттар өте көп. Үшеуін жіберіп қойдым. Енді не істеуге болады? Тікелей эфирлер сақталды ғой. Тікелей эфир сақталды, 3 видео сабақ сақталды. Міндетті түрде қарап алыңыз. Кез келген уақытта қарап алыңыз. Мен Қарақалпақстаннан келгем, сізді жақсы көріп, тыңдап жүрмін дейді. Қош келдіңіз тікелей эфирме. Айттым ба мен сіздерге, мен тағдырым авторым курсында Қарақалпақстаннан адамдар көп деп. Кредитсіз өмір сүріп жүредік. Бір досым кредитті туралы айтқанда, бізде кредит жоқ деп ойлап едім. Көп өтпей жолдасым кредит алады, ол қалай дейді. Делнұр ханым, бұл мен сізге бұны бір сағаттың ішінде айтып түсіндіре алмаймын. Сіз бұны нақты түсіну үшін сізге 12 сағат эфир керек менен. Мен өз тағдырым автормын курсы 20 сәуір күні басталды. Егер қаласаңыз, әлі тіркелуге мүмкіндік бар. Ертең тіркелуге соңғы күн. Суббота күні тіркелуді жабам. Сондықтан әлі де үлгересіз. Келіп бір оқып алыңыз. Өйткені бұл үлкен тақырып. Сіз осыны түсіну үшін неге болған, қалай болған. Сіз 12 сағат менен сабақ алуыңыз керексіз, және де 26 медитацияның ішінде мен сізге барлығын айтып түсіндіріп берем. Сабақтың барлығы медитацияның ішінде. Кейбір жандар сұрайды, енді түсінем сіздерді, бір сағаттың ішінде бәрін білгіңіз келеді, я? Қалай ол деп. Немесе жеке, сосын менен жеке тек қана мына интуицияны бөлек сатасыз ба деп сұрайтын адамдар бар. Немесе ағын күйіне қалай кіру керек, соны сатасыз ба деп бөлек-бөлек сатыңызшы деп сұрайтын жандар бар. Құрметті жазылушыларым, мен бұл жерде сіздер нәтиже көру үшін сіздерге тек қана бір жүйе дайындап қойдым. Мен өз тағдырымның авторымын деген курсын. Бұның ішінде 12 сағат менен тікелей эфир, 26 медитация және 3 видео сабақ бар. Және де барлық сұрақтарыңызға сабақ біткенше жауаптарын аласыздар. Міне, дайын. Егер де сіздер қазір бағасы 155.555 теңге тұрады, алам десеңіздер, ертең жазылуға соңғы күн. Сенбі күні мен жазылуды тоқтатам. Сондықтан үлгеріп алып қалыңыздар. Енді қараңыздар. Сіздер ойлауыңыз мүмкін, мен қазір интуицияны үйреніп алсам, болды, маған басқа ештеңе керек емес деп. Немесе ағын күйін сабағын сатып алсам, болды, басқа ештеңе керек емес деп. Сіздер қателесесіздер. Интуиция, ағын күйі, миллиардерлердің күнделікті ойлау тәсілі, энергияны басқару, нейробиология, өмірдің қалай жасалғаны, үздік психологтардың сабақтары, матрицадан шығу, ояну, ақша қарыздан құтылу, кредитті жабу, ақша энергиясы, ақша техникасын, және де тағы да басқалар, сіздер барлығын білуіңіз керексіздер.
бәрі бір-бірімен тығыз. Сіз анан білмей қалсаңыз, сіз нан білмей қаласыз да. Сіздер нақты нәтиже алмайсыздар. Нәтиже болмайды. Мен қазір, білесіздер ме, мен ақшаны ойлайтын болсам, мен қазір, мен тек сатып жіберуді ойласам, мен қазір, білесіздер ме, мен сіздерге бір курс емес, мен сіздерге 1045 курс дайындап берерін. Интуиция бөлек, ақша ағыны бөлек, ақша техникасы бөлек, энергия бөлек, жаңағы тағы не бар бізде? Ағын күйі бөлек, тақырып қарым-қатынас бөлек. Мен ұстағдарым курсында қарым-қатынас та бар. Балдарыңызбен қалай қарым-қатынас жасау керек? Күйіңізбен қалай қарым-қатынас жасау керек? Неге сіздің күйіңіз сіздің қасыңызда ұйықтамайды? Немесе күйіңіз мүмкін сізге измена жасап жүрген болар. Мүмкін неге күйіңіз сізге измена жасап жүр? Солардың барлығының жауабы бар. Мен ұстағдарым курсында. Күйіңізді кешірсеңіз, балдар үшін өмір сүрсеңіз, сіз әлі де бірге тұра аласыздар ма, әлде тұра алмайсыздар ма? Оған жауап білмесеңіздер, келіңіздер курсқа. Сонда ғана түсінесіздер. Өздеріңіздің қателіктеріңізді, өздеріңіздің қателік болған кезде сіз қате жасадыңыз деп отырған жоқпын. Сіз білмегеннен қателестіңіздер. Сіздер бұл әлемнің қалай жасалғанын түсінбестіктен біздің ата-анамыз бізге бағдарламаны берді ғой. Бүйту керек, сөйту керек деп. Енді дұрыс емес, олар бізге жақсы болсын деп үйретті ғой. Сол жақсы болсын деп үйреткен біздер миымызға қойып алдық та, соны күйеуімізге жасаймыз, немесе баламызға жасаймыз. Ал ол, былай қарап отырсаң, қазіргі ғалымдардың айтуы бойынша ол дұрыс емес екен. Бұл әлемде барлығын мейірімді түрде жеңуге болады екен. Ұрыспай, айқайламай, төбелеспей, соттаспай, мейірімді түрде кез келген арман орындалады. Мейірімді түрде сіз қаламаған нәрсенің барлығы сіздің өміріңізден жоқ болып кетеді. Менің сторисімді көрдіңіз бе? Осы бүгін салдым, кеше салдым. Мына бір актер келе жатады, телефонына қарап. Келе жатады да, крышаның үстінен. Сосын бір үлкен КамАЗ тоқтайды. КамАЗдың үстіне мінеді. Көрдіңіз бе? КамАЗдың үстіне мінеді, бүйтіп төмен түсіп келе жатады. Сосын КамАЗдың төмен түсіп жатырған кезде КамАЗдан төменірек бір газель тоқтайды. Сол газельдің үстіне мінеді. Ол ер адам тіпті айналасына қарап келе жатырған жоқ, қайда бара жатыр? Әйтеуір бара жатыр. Телефонда қолы, екі назары мына жерінде, қолында. Тіке келе жатыр да, айналасына қарап келе жатырған жоқ. Бірақ ғалам оның жолын ашып отыр. Яғни газель тоқтады, газельден кейін одан джип тоқтады, джиптің үстіне мін, джиптен кейін тағы да бір кішкене машина тоқтады, оның үстіне мін, сөйтіп төмен түсіп кетті. Ол қалай болды бұл? Өйткені ол нақты білді. Яғни ол кісі уайымдаған жоқ болашақ туралы. Немесе құлап қаламау, бүйтпей қалады ғой, сөйтпей қалады ғой деп өз-өзін шектеген жоқ. Сол үшін оның жолы ашық болды. Және де менің тағдырым авторым курсына келген жандардың айтып отырмын ғой, сәттілік мәңгі серігіңіз болады. Ал егер де мен сізге интуиция сабағын бөлек сататын болсам, ақша техникаларын бөлек сататын болсам, ағын күйін бөлек сататын болсам, орындалмайды ол. Ештеңе орындалмайды. Сіз тек мүмкін нәтижені кішкене уақыт қаласыз да болды. Бір айдан кейін сол мәселе қайталана береді. Өйткені сіз нақты түсінбедіңіз энергияның қалай жұмыс жасайтынын. Ал сәттілік мәңгі серігіңіз болсын десеңіз, сіз курсқа келуіңіз керексіз. Толықтай 22 күн. Және де менің айтқанымды бұлжытпай бірде-бір орындауыңыз керексіз. Бұлжытпай орындауыңыз керексіздер. Егер менің айтқанымды бұлжытпай жасасаңыздар ғана сіздер сәттілік мәңгі серігіңіз болады. Ал егер менің айтқанымды бір бар, бір жоқ болса, онда мына жазған армандарыңыз бар ғой тағдыр хатына. Бір келеді, бір келмейді. Өйткені сіз оны ұмытып кеттіңіз оқуға. Армандарыңызды оқуға ұмытып кетсеңіздер, армандарыңыз сіздің өміріңізге келуге де ұмытып кетеді. Өйткені ертеңгі күніңізді сіз бүгінгі ойлаған
сезімдеріңізбен қалыптастырып отырсыз ғой, шындықта жасап отырсыз ғой. Көрдіңіз бе? Сондықтан менің айтқанымды бұлжытпай орындауыңыз керексіздер. Бір жан айтады, бір автор. Менде мынандай жағдай болды, иә. Осыдан бір 3-4 ай бұрын ба, бір автор. Мен айтам ғой, 3 тағдыр хатыңызды, арманыңызды жазасыз, толықтай. Сосын оны бір жазасыз, 30 күн таңертең және кешкісін оқисыз. Күнде жазудың қажеті жоқ. Бір жазу, 30 күн таңертең және кешкісін сезініп оқуыңыз керек. Дауыстап оқисыз ба, ішіңізден оқисыз ба, оны өзіңіз білесіз. Бірақ сезініп оқу деп айттым. Иә? Бір автор диктофонға жазып алыпты дауысын. Тағдыр хатын, яғни 3 арманын диктофонға жазып алыпты. Сосын құлаққап киіп тыңдайды екен. Таңертең және кешкісін. Сөйтіп 30 күн оққан, тыңдаған диктофонмен болды. Содан кейін бір 4 ай өтеді. Ал таңертең және кешкісін қараңыздар, 3 арманыңызды жазып 30 күн таңертең және кешкісін оқысаңыздар, табанды түрде ол арман 3 айдың ішінде орындалады. Максимум 3 айдың ішінде орындалады. Көрдіңіз бе? Ал ол кісіде 4 ай өтті, әлі ештеңе орындалмаған. Енді маған жеке консультацияға хабарласты. Әйгерім ханым, жаңағы диктофонмен тыңдап едім, әлі орындалмады дейді. Көрдіңіз бе? Мен айтқанымды ол бірде-бір жасаған жоқ. Ол өзінің ойын айтқанын жасады. О, диктофонмен тыңдасам, ол күшті болады деп. Ал біз өміріміздің авторы болу үшін, ертеңгі күніміз шындыққа айналу үшін бүгін біздер жазуымыз керек және айтуымыз керек. Аузымыздан шығу керек. Сөз сияқты. Менің уақытым жоқ, менің уақытым жоқ, менің уақытым жоқ деп айтасыздар ғой осы. Тап сол сияқты, менің арманым орындалды, менің арманым орындалды, менің арманым орындалды деп сіз аузыңыздан шығу керек та ол сөздер. Сезінуіңіз керексіз да. Ал диктофонмен сіз тыңдаған кезде ол орындалмайды ғой. Сіз оны айтқан жоқсыз ғой. Сіз оны жай ғана естідіңіз ғой. Сіз мені тыңдап отырсыз, тап сол сияқты тыңдап отырсыз. Болды. Оның ешқандай әсері жоқ. Сіздің аузыңыздан шығу керек ол. Түсіндіңіз бе? Міне, қателік қайда жатыр? Мен айтам, сіздер ойларыңыз басқаша не айтады, соны жасап кетулеріңіз мүмкін. Бірақ олай жұмыс жасамайды. Мен тексердім. Сондықтан ол автор қағазға бір рет жазды, 30 күн таңертең және кешкісін оқыды. Енді орындалады оның арманы. Көрдіңіз бе? Сондықтан курсқа келген кезде сіздер 100% мен не айтам, соны жасауларыңыз керексіз. Жасамадыңыздар ма, нәтиже жоқ. Қалай нәтиже болады? Өйткені сіздер әлі күнге дейін сол шектеу сенімдерді күнде ойлап жүрсіз ғой, таңертең кешке дейін. Міне, қараңыздар, қазір күшті түрде айтып берейін сіздерге қалай жұмыс жасайтын. Міне, мынау сіздің бүгінгі күніңіз, мынау сіздің ертеңгі күніңіз. Енді сіз бүгін өмір сүріп жатырсыз, ертеңге кетіп бара жатсыз, Күнде бізде ертең бар. Енді егер сіз ертең, яғни болашақта немесе тап ертең, болашақта немесе ертең, армандар негізі лезде орындалатын сиқыры бар. Менің ең тез орындалғаным ол 5 минуттың ішінде орындалды. 20 минуттың ішінде орындалды. 1 сағаттың ішінде орындалды. 2 сағаттың ішінде орындалды. Бірақ ол орындалу үшін лезде сіз мен өз тағдырым авторының курсына келуіңіз керексіз. Сіз толық барлығы не екенін түсінуіңіз керексіз, және сол адамдай сияқты әрекет етуіңіз керек. Міне, ертең сіздер болашақта немесе ертең, алдағы уақытта ғой, жылына 4 рет шетелге сапарға шығуды қаласаңыздар,
жылына 4 рет шетелге сапарға шығу. Ертең сіздің өміріңізде жылына 4 рет шетелге сапар болсын десеңіздер, сіздер бүгін жылына 4 рет шетелге сапар саяхатқа бардым деп жазып 30 күн таңертең және кешкісін оқуыңыз керексіз. Ертең сізде 20 миллион табыс тапқаныңызды қаласаңыз, болашақта немесе ертең, сіз бүгін 20 миллион теңге табыс таптым деп жазып, оқып, сезініп айтуыңыз керексіз. Әйтпесе, ертеңгі күн Құдайдың қолында емес. Ертеңгі күніңіз ол сіздің қолыңызда. Бізге қоғам Алла қаласа деп үйретті. Ал шын мәнінде ғылымға сүйенетін болсақ, Алла бізге сенің қолыңда деп беріпті. Тағдырың сенің қолыңда, өмірің сенің қолыңда. Мен тек иә деп айтам депті. Мен сен үшін қаламайым, мен сен үшін тілемейм, мен сен үшін сені жазаламайм, мен сені кінәламайм, мен сен үшін ашуланбайым. Маған бәрібір. Сен не сезінесің, соны саған бере алам, болды. Яғни энергия. Мен қазір өзімді тамаша сезініп отырмын ғой. Тамаша сезінген кезде ертеңде күнім тамаша болады. Ал мен бүгін өзімді тамаша сезінбесем, ертеңгі күнім бітшіт болады. Құдай барлық мүмкіндіктерді біздіге жасап қойып, әдемілетіп тұр. Билікті айналайын. Қаламды алда жазып, өзің не қалайсың, соны жазып, оқып, сезініп, ертеңгі күніңді қалыптастырасың. Деп бізге билікті беріп қойыпты Алла. Бізге соны дұрыс емес түсіндіріп жүр адамдар. Алланың қалауымен, Алла қаласа деп қорыққаннан айтамыз. Ал Алла бізді ешқашанда қорқытқан емес. Қорқудың да қажет жоқ екен. Біз авторымыз, өміріміздің авторымыз екен. Және де әр адам өзінің ертеңгі күнін бүгінгі сезінген ойлары мен қиялдарын арқасында жасайды ертеңгі күн шындық болып. Вау! Бұл не деген тамаша өмір? Құдай рахмет дейсің ғой осындайға. Менде бұндай күш бар екен. Және де Құдай бізді, мына ғалам қалай шексіз, қандай? Тап сондай сияқты бізді шексіз мүмкіндіктерге ие жанбыз. Не дейсің, тап солай болады. Қалама, сенбе, сезін болды. Ал біздер өзіміздің ойымыздан айтуға қорқамыз да. Өйткені бізді қорқытып тастады ол қоғам дейтін. Анау бар, мынау бар, өлесің, бүйтіп қалсаң сен жазалайды, бүйтіп қалсаң Құдай ашулы болады саған, тағы бірдеңе деп. Жоқ. Біздер бұл өмірге қорқу үшін келген жоқпыз. Біздер бұл өмірге автор болу үшін келіппіз. Және қазіргі сүріп жатырған өміріміз, мына көзіміз алдымыздағы, олардың барлығы иллюзия. Және біз жасаушымыз, біз жасаймыз. Әр адам өз тағдырының авторы, әр адам өз өмірінің авторы деген осы екен. Қандай керемет ақпарат, бұны білудің өзі керемет сезім береді. Сіздер білсеңіздер ғой, білмей жүрсіздер. Мен осы туралы мен өз тағдырым авторым курсында дәлелдеп беремін сізге. Ғылыми тұрғыда. Сонда вау дейсіз ғой. Бар ма арамызда авторлар? Курсты өткен. Жаза кетіңіздер пікірлеріңізді. Шокта боласыз ғой. Айтып отырмын ғой. Армандарды лезде орындайтын
формула бар. Сол формуланы жасасаңыздар алдыңызға келіп тұрады ғой. Қалауыңыздың барлық алдыңызға келіп тұрады. Сізде шок болады ғой кәдімгідей. Вау, Әйгерім ханым деп. Күнде. Сіздер ойламайсыздар ма, осы дүние жүзінде миллиардерлер, Джефф Безос бар, Элон Маск бар, тағы да басқа миллиардерлер бар. Олар тек қана ғылымға сенеді, ғалымдарға сенеді. Болды. Басқа ештеңеге сенбейді, басқа ешкімге сенбейді. Білесіздер ме? Сол үшін олар миллиардерлер. Міне. Абай Құнанбаев атамыз айтқан емес пе? Ғылым таппай мақтанба деп. Бұл ғылым, бұл сиқырлы емес, бұл энергия, бұл атом. Альберт Эйнштейн айтып кетті оның баяғыда. Енді мағынасын қазір түсініп жатырмыз да, Альберт Эйнштейн айтқан формуласын, мағынасын енді түсініп жатырмыз ғой. Біздің өмірімізге де адамның өмір туралы айтқан екен ғой бұны. Деп. Міне, көрдіңіз бе? Енді жалғастырайын. Сіздер бүгін не ойлайсыздар? Сіздер бүгін менде кредитсіз өмір сүре алмаймын, кредитсіз өмір сүре алмаймын, кредитсіз өмір сүре алмаймын деп айтасыздар ғой өзіңізге күнде қақсалап. Міне, бүгін кредитсіз өмір сүре алмаймын деп айттыңыз, ертең сізге міне кредитсіз өмір сүре алмайтын боласыздар. Өйткені сіздердің аузыңыздан шығып отырған сөздер кредитсіз өмір сүре алмаймын. Мысалы, ақша табу қиын, ақша табу қиын, ақша табу қиын десеңіздер, міне ақша табу қиын болады. Ертеңде де ақша табу қиын болады. Өйткені сіз оны таңертең кешке дейін айтып отырсыз өзіңізге. Көрдіңіз бе? Ал егер де ертең кредитімді төлей алмай қалам десеңіздер, егер де ертең кредиттеріңізді төлей алмай қалғаныңызды қаласаңыздар, бүгін сіздер мен ертең кредитімді төлей алмай қалам деп айтыңыздар. Міне. Сонда сіздер ертең кредиттеріңізді төлей алмай қаласыздар. Бүгін айтыңыздар. Уақыт жоқ. Ертең уақыт болмағанын қалайсыз ба? Медитация тыңдауға уақыт таба алмай қалғаныңызды қалайсыз ба? Тағдыр хатыңызды оқуға, молшылық чегіңізді оқуға уақыт таба алмай қалғаныңызды қалайсыз ба? Бүгін онда ертең медитация тыңдауға, тағдыр хатын оқуға, молшылық чегін оқуға уақыт табу қиын болғанын қаласаңыздар, онда бүгін сіздер уақыт жоқ деп қақсалап айта беріңіздер. Сонда ертең сіздерге уақыт болмай қалады. Болды. Және ертеңгі күніңізді сіз өзіңіз аузыңызбен не айтып отырсыз, сол жасалып отыр. Және бұл ғылым, бұл энергия. Wi-Fi қалай жұмыс жасап тұр ғой, міне. Көзге көрінбейді, бірақ моментально жұмыс жасап тұр Wi-Fi. Қалай жұмыс жасап тұр? Тербеліс жиіліктің арқасында. Энергия, атом. Арамызда 8,000-9,000 километр бар қазір. Мен сіздердің арамызда. Бірақ менің даусым моментально жетіп отыр ғой. Тіпті 1 секунд кідірмей жетіп отыр. 1 секунд кідірмей. Және де бұл өмірде сіздердің армандарыңыз 1 секунд кідірмей орындалады, егер де сіз оны сезінсеңіздер. Сондықтан уақыт жоқ. Мен жасай алмаймын, мен ұмытып қалам деген сөздерді айтуды доғарыңыздар.
егер ертең ұмытып қалған қаласаңыздар, ертең бірдеңені ұмытып кеткенді қаласаңыздар, бүгін қақсалап айтуыңыз керек болады. Ұмытып кетемін, ұмытып қаламын деп айтыңыздар бүгін, ертең болу үшін. Мен дәл осылай өз тағдырымның авторы болып отырмын. Сенесіздер ме? Мен мына қазіргі өмірім қалай бар, оны мен жай ғана ала салған ештеңем жоқ. Мен өзіммен жұмыс жасадым. Мен өзіме күнде, тіпті білесіздер ме, ең басында айттым ғой, жаңағы Инстаграм парақшамды аштым да тікелей эфирге шығам деген кезде мен өзім бейсаналы түрде мен түсінбей айта беріппін. Тікелей эфирге шығу қиын деп. Сосын ойлап қоймын, мен неге мен өз-өзіме дұшпан болып отырмын? Әйгерім, сен аған күйін білесің, бұл бәрін білесің. Неге олай айтып отырсың? Деп қоямын өзіме. Көрдіңіз бе? Адам басында жаңа нәрсені жасаған кезде бір қиын сияқты болып көрінеді. Бірақ ол жай ғана өтірік, ол қиын деген секілді болып көрінеді. Шын мәнінде ол қиын емес екен. Тек тәжірибе керек, болды. Бір-екі жаттығып алсаң болды. Кіріп кетесің ішіне. Сондықтан медитациялар тыңдауды тоқтатпаңыздар. Тағдыр хаты, молшылық чегін жазуды, оқуды тоқтатпаңыздар. 3 арман бір жазамыз, 30 күн таңертең және кешкісін табанды түрде оқимыз. Міне. Я? Сұрақтарыңыз бар ма? Кім шыққысы келеді? Авторлар бар ма арамызда күшті нәтиже көрсеткен? Жаңадан тіркелген авторлар, егерде сіздердің сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде топтық чатқа қойыңыздар, мен жауап берем, я? Медитацияны түнде сағат 9-дан кейін тыңдауға бола ма дейді. Мен өз тағдырым авторым курсында ма? Құрметті авторлар, сұрақтарыңызды топтық чатқа қойыңыздар, мен сізге барлығын әдемілеп тұрып түсіндіріп берем. Сабақ алсам деп едім. Сабақ алуға болады, сенбі күні тіркелу жабылады, сондықтан бүгін ертең ақша төлем жасап тіркеліп алыңыз. 12 айға бөліп төлеу бар, рассрочка Каспимен. Бүгін әдемі болып отырсыз ғой дейді. Көп рахмет, Гүлнұр ханым. Біз әдеміміз, жаным сол. Қайырлы күн, Әйгерім ханым, сізден 33 мыңға алдымда соны жасадым нақты. Енді 155 мыңдықты ала алмай әлі жүрмін, кредитім сәл бітіріп алсам деп. Сіз егерде 33 мыңға 33.333 теңгеге тағдыр хаты нұсқауын сатып алған болсаңыздар, онда сізге 122.222 теңге төлеп курсқа жасай аласыздар. Курсқа қатыса аласыздар. Ұстазыңыз кім дейді? Жана ханым, сұрағыңызға көп рахмет. Ұстазым менің өте көп, және де сіздер оның аттарын тіпті білмейсіздер ау деймін. Олар ағылшын тілінде барлығы. Миыңыздың қақпағын ашып құйып береді ғой. Әйгерім ханым, сабақтар керемет. Көп жерде мұндай ақпарат айтылмайды. Мен де қайталап қарап жатырмын, сабақтар сақталады дейді. 100% керемет. Алланың нұры жаусын, сізге сәттілік тілеймін. 2 күннен бақытын нәсіп етсін. Алла сізге де разы болсын, Ләззат ханым, жаным сол. Сабақтарды авторлар қайта-қайта қараймыз. Сабаққа сөзім жоқ, махаббатпен сабақ болады дейді. Рахмет, жаным сол. Медитация өте керемет. Әйгерім ханым, өте жақсы көрем сізді. Ләззат ханым, жаным сол. Мен де сізді қатты жақсы көрем. Мені нәтиженің астында қалдырыңызшы.
болды. Қайта қарап сабақты, медитацияларды уақытылы жасап. Маған бар ғой, сіздерден, авторлардан мен рахмет сұрамаймын ғой. Мен тек нәтиже сұраймын. Мені нәтиженің астында қалдырыңыздаршы, болды. Сіздер қапшықтап ақша тапсаңыздар, сол сізге маған рахмет деп айтқаныңыздың белгісі. Білесіздер ме? Маған тек нәтиже керек. Маған сіздің тілегіңіз, рахметіңіз керек емес. Енді рахмет, әрине, рахмет айтасыздар, тілек айтып жатырсыздар. Көп рахмет. Бірақ нәтиже ол одан да маңыздырақ, білесіздер ме? Міне, өмір сүріп, жарқырап, өмір сүргеніңіз, қалағаныңызды ішіп, алатыныңызды алып, керемет тамаша өмір сүрсеңіздер, сол менің арманым сол. Әйгерім ханым, сәлем. Сізді тыңдаудың өзі бір бақыт дейді. Несіпкүл ханым, жаным, көп рахмет. Көзбен көріп, құлақпен естіп, сезініп, қолмен жазу керек дейді. Авторлар шығам десеңіздер, шығам деп жаза кетіңіздер, нәтижелеріңіз болса. Ләззат ханым сұрап жатыр мында. Намаз оқымасам болады ма деп. Ләззат ханым, сіз авторсыз ғой, иә? Мен өз тағдырым авторым курсында сізге өзіңіздің интуицияңызбен тілдесуді үйреттім. Интуицияңыздан сіз сұрауыңыз керек болады. Намаз оқыңыз келеді ма, оқымағыңыз келмей ма? Өйткені мен сіздерге, енді мен ұстазбын ғой, иә? Ұстаз ретінде мен сіздерге намаз оқы, намаз оқыма, әпкеңмен ұрыс, чочаңмен ұрыс, немесе жиеніңмен ұрыс деп мен ешкімге ақыл айтпаймын, және айтпаймын да, айта алмаймын да. Немесе Шымкенттегі пәтеріңді сат, Астанаға көш, күйеуіңмен ажыраспа деп мен ақыл айтпаймын, ондай ақылды. Өйткені мен білмеймін ғой. Сіз бөлек авторсыз, сіз жеке тұлғасыз. Мен өзім жеке тұлғамын. Менің көзқарасым бөлек, яғни өмірге қалауым бөлек. Сіздің қалауыңыз бөлек. Көрдіңіз бе? Сондықтан құрметті авторлар, немесе жазылушыларым, аудиториям, мен ешқашанда сізге бүйт сөйт деп айтпаймын. Мен сіздерге тек өз өміріңіздің авторы болу өнерін меңгертем. Яғни энергия қалай жұмыс жасайды, интуицияны қалай тыңдау керек, жаңағы ағын күйіне қалай өту керек, қанша ақша тапқыңыз келеді, оның барлығын өзіңіз ішіңізден сұрайсыздар. Өйткені әр адамның тағдыры әртүрлі, өмірге көзқарасы әртүрлі деген сияқты. Біреуде 6 бала бар, біреуде 3 бала бар, біреуде тіпті бала жоқ, біреу тұрмыс құрмаған, оның әркімге әртүрлі ғой, көрдіңіз бе? Сондықтан мен айта алмаймын. Сіз өзіңіздің интуицияңыздан сұраңыз. Ләззат ханым, интуиция тақырыбын өттік қой сабақта. Қайта тыңдаңыз, және де сұраңыз. Интуицияңыз айтады, намаз оқы немесе оқыма деп. Интуиция әрқашан сізге дұрыс бағыт-бағдар береді. Оқыма десе оқымайсыз, оқы десе оқисыз. Болды. Интуицияның айтқан жасаймыз. Өйткені интуициясын тыңдаған жан қапшықтап ақша таба алады. Интуициясын тыңдамаған жандар ешқашанда сәтсіздіктерге ұшырай береді. Банкротқа ұшырай береді. Сондай. Сондықтан жаным сол. Интуицияңыздан сұраңыз. Осы туралы міндетті түрде Ләззат ханым қараңыз, сабақтардың барлығын тағы бір рет, сосын интуицияңызбен тілдесіп, жаным сол, топтық чатқа жаза кетсеңіз болады өзіңіздің пікіріңізбен. Мен интуициямды тыңдауды үйрендім деп. Мен білгім келеді ол туралы. Көп рахмет сізге сұрағаныңызға. Міне, Жана Қадам деген адам Ләззат ханымға намаз оқымасам болмайды ма дегенге, болмайды әрине деп жауап беріп жатыр. Міне, көрдіңіз бе? Кетті міне. Жана Қадам Инстаграм парақшасы Ләззат ханымға, танымайтын Ләззат ханымға, Ләззат ханымның тағдырының авторы болғысы келіп отыр. Болмайды әрине, тастама намазыңды деп отыр. Көрдіңіз бе? Міне қай жерде жатыр. Сіздер біреудің тағдырының авторы бола алмайсыздар. Бұл үлкен қателік.
Сіздер білсеңіздер ғой қазір қандай қателік жасап отырғаныңызды. Мен өзім ұстаз бола тұра, мен жасама, ажырас күйіңмен ажыраспа деп те айтпаймын. Өйткені мен біліп алдым. Мен тек өз тағдырымның авторы бола аламын екен. Мен тіпті ешкімге ақыл айта алмаймын екен. Мен тек жай ғана үйрете аламын, энергия қалай жұмыс жасайтын, интуицияны қалай тыңдау керек, болды. Ары қарай автор сізсіз. Көрдіңіз бе? Болмайды әрине, болады әрине деп мен ешкімге айта алмаймын, өйткені мен өз тағдырымның авторымын. Және сіздер тек өз тағдырыңыздың авторы боласыздар. Сіз, Жана ханым, мында Ләззат ханымның тағдырының авторы болғыңыз келіп отыр қазір. Басқарғыңыз келіп отыр. Ләззат ханым ол болмайды деп. Бұл үлкен қателік. Сіз энергияға қарсы шығып отырсыз. Бұл жерде Жана ханым өзінің өмірін құртып отыр. Мен дұрыс айтып отырмын деп. Және Жана ханым, сіз кінәлі емессіз, сіз жаман адам емессіз. Сіз бағдарламаланған адамсыз. Адамның тағдырының авторы болғыңыз келіп отыр. Көршіңіздің тағдырының авторы болғысы келеді, бауырыңыздың тағдырының авторы болғыңыз келеді, бейсаналы түрде. Көрдіңіз бе? Бұл үлкен қателік. Сол үшін сіздің армандарыңыз орындалмай отыр, Жана ханым. Міне. Және бұл шындық, сіз энергияға қарсы шығып отырсыз. Адам өз шешу керек, әр адамда таңдау бар. Және адамның таңдауын біздер құрметтеуіміз керекпіз, мейірімді түрде. Адамның таңдауын құрметтей алмасақ, армандар орындалмайды. Мен жақсы ақыл айтып отырмын деп ойлап отырғаныңыз болар. Сіз жаман адам емессіз. Сізді бағдарлама басқарып отыр. Міне, сондықтан сол бағдарламадан арылмай, сіз сәтсіздікке ұшырап отырсыз. Міне, осылай адамдар қате жібереді. Білместіктен, білімнің болмағанынан. Бізге ешкім айтқан жоқ қой, сен тек өзіңнің тағдырыңның авторы бола аласың деп. Басқа біреудікі бола алмайсың деп. Айтқан жоқ қой, бізге үйреткен жоқ қой. Білмедік қой оны біздер. Жаңадан біліп жатырмыз ғой. Ғалымдар зерттеп қойды ғой, әр адам өз тағдырының авторы екен. Энергия қалай жұмыс жасайтын. Көрдіңіз бе? Сондықтан әр адам өзінің интуициясы бар, сол интуициясын тыңдау керек. Болды. Не? Алла таңдау берді ғой. Әр адамның өз таңдауы бар ғой. Біздер айта алмаймыз ғой. Шашымды қысқа қиып таста, шашымды өсір деп айта алмаймыз біздер адамға. Міне. Ләззат ханым, сіз қай потоктансыз, қай сабақта қатыстыңыз? Керемет өзгеріс, айтуға жетіксіз, жеңіл өмір, ғажайып әлем. Жаным сол. Махаббатпен жазылған медитация керемет. Алланың нұры жаусын сізге дейді. Алланың нұры сізге де жаусын, жаным. На одном дыхании тыңдап тастаймын дейді медитацияларыңыз. Уже өзгерістер бар дейді. Міне, басталды. 20 сәуір күні басталған сабақты авторлар уже көрсетіп жатыр ғой нәтижелерді, өзгерістерді. Бірінші Аллаға сену керек деп ойлаймын. Алланыкі ғой барлығы дейді. Алла сізге барлық мүмкіндіктерді беріп отыр. Және билікті сізге қолыңызға беріп қойды. Алла.
болды. Болды. Қандай күшті, иә? Алла сондай мейірімді. Алла кең пейілді. Алла біз ойлағаннан да керемет. Бүкіл ғылым мен ғалымның иесі Алла дейді. Алланы жоққа шығаруға болмайды ғой дейді. Әрине болмайды Алланы жоққа шығаруға. Алланы жоққа шығаруға болмайды. Алланы жоққа шығармаймыз. Алланың жұмысы ғой бұның барлығы. Ғалымда да, ғылымда да. Бірақ Алла бізге өзіңе сен деп отыр ғой. Сен маған сенбе, сен өзіңе сен деп отыр Алла. Өйткені мен саған бүкіл мүмкіндіктердің бәрін беріп қойдым. Сен орнынан тұрасың да, тәтті көтеріңді көтересің де, жасайсың да, өзің қалаған өміріңді өзің жасап аласың деп отыр ғой бізге. Көрдіңіз бе? Билік менде емес қой, билікті мен сенің қолыңа бердім ғой деп отыр ғой. Және нақты бағыттаушы бізді ол ғылым мен ғалым. Айлыққа қарап отырған адам молшылық чегін оқып айлығын көтере алады ма? Әрине, көтере алады. Жаңадан қосылған автормын дейді. Қош келдіңіз. Алланы жоққа шығарып жатқан жоқ. Алла тек я дейді. Ойды жөндеу деп жатыр. Рахмет. Я. Алланы ешкім жоққа шығарып жатырған жоқ бұл жерде. Алла тек я дейді ғой бізге. Окей. Сонымен. Окей. Энергия болды, бар және болады, иә? Энергияны мүлдем өшіріп тастау мүмкін емес, оны тек бір күйден екінші күйіне ауыстыруға болады. Бұл жерде ақшаны экономдау туралы айтқым келіп отыр. Ақшаны экономдауға болмайды. Ақшаны экономдасаңыздар, ақша бітіп қалады. Иә, экономдау сізді А нүктесінен Б нүктесіне жеткізеді. Альберт Эйнштейн айтты ғой. Логика сізді А нүктесінен, финансовый грамотность айтып отыр мына жерде. Ақша экономдасаңыздар, сіздер тек А нүктесінен Б нүктесіне жете аласыздар. Болды. Ал Альберт Эйнштейн айтқан бойынша логика сізді А нүктесінен Б нүктесіне жеткізеді, ал қиял сізді шексіздікке алып барады дейді. Шектеу деген жоқ. Сондықтан логикаға сенесіз бе, әлде қиялға сенесіз бе, оны өзіңіз білесіз. Бірақ авторларға мен экономдауды үйретпеймін. Экономдамауды үйретемін. Экономдамай олар ақшаны шашып жүріп, ақша еселеніп келіп жатыр ғой. Және бұл
ғылыми дәлелденген формула. Міне. Сіз бұл өмірге, Алла бізді осы өмірге экономдау үшін жіберген жоқ. Алла бізді осы өмірге шалқып өмір сүру үшін жіберді. Сондықтан шалқып өмір сүруге сіз өзіңізге өзіңіз рұқсат бермей отырсыз. Өзіңізге шектеуші сенімдерді беріп, ол болмайды, жоқ, ақшаны экономдау керек деп өзіңізге айтып отырсыз ғой. Мен жаңа сабақтың басында айттым, аузыңыздан не шығады, сол ертең шындық болып қалыптасады деп. Міне. Ләззат ханым, сіз қазіргі потоктан екенсіз ғой. Қош келдіңіз, жаным сол. 3 видео сабақты көрдіңіз бе, және тікелей эфирді көрдіңіз бе? Сонда барлығын айтылды. Міндетті түрде қарап алыңыз. Керемет сабақты күнде тыңдаймын дейді. Керемет күйде жүрмін. Ішкі дауыстың басылғанын сездім бүгін дейді. Жаным сол, Жұлдызай ханым. Курсқа қатысқыларыңыз келсе, менің WhatsApp-ма хабарласыңыздар, немесе стористе Каспи Пейдің сілтемесін берем, соған 155-555 теңге төлеп, түбіртекті менің WhatsApp-ма жіберіңіздер. Сенбі күні тіркелу жабылады. Бағасы 155-555 теңге. Өзгерісті қазір бастаңыздар. Әйтпесе тағы да уақыт өтеді де кетеді. Қазір бастасаңыздар, 22 күннен кейін сіздің өміріңіз түбегейлі өзгереді. Сіз өзіңіз өзгересіз, өзіңіз өзгергесін, ішкі күйіңіз өзгергесін, сіздің сыртқы әлеміңіз өзгеріп бастайды. Өзіңе сену және Құдайға сену ол бір нәрсе. Сен өзіңе рахмет айтқан кезде, сен Құдайға рахмет айтып жатырсың дегенді білдіреді. Сен өзіңе сенген кезде, сен Құдайға сенесің дегенді білдіреді. Құдай ол аспанда отырған бір аға емес. Ол сіздің жүрегіңізде. Біздің, мында Гүлжан ханым бөлісіп жатыр, біздің қазақтар дейді, бүкіл жауапкершілікті Алланың қолына беріп тастады да, өздері ештеңе жасағысы келмейді дейді. Бұл жерде енді дұрыс түсінбегеннен болды да бұл жерде. Әр адам өзінің өміріне жауапты, әр адам өз тағдырының авторы ғой. Әр адам өзінің тәтті көтенін көтеріп, қалаған өмірін жасап алу керек та өз қолымен. Оп-оңай жеп-жеңіл. Билеп жүріп тұрып, ағын күйіне кіріп тұрып жасап алсаңыздар болды. Оп-оңай негізі өмір. Қалаған өмірді сүру, армандарыңызға жету, ол оп-оңай. Сіз ойлағаннан да оп-оңай. Сіз өзіңізді өзіңіз тек қинап жүрсіз да, шектеуші сенімдерге сеніп алып. Және сіздер жаман адам емессіздер. Әйгерім ханым энергиясы маған сезіледі, прям күшті әрі нәзік дейді. Көп рахмет Ақылге ханым. Жаным сол, сіз көп нәрсені білесін боласыз сабақта, болашақта. Дәл менің тақырыбым дейді, міне. Экономдамау, міне. Келіңіз Алмагүл ханым, сіз авторсыз ба? Экономдамаймыз біздер. Экономдамасаңыздар ақша құйылып келеді. Мен сіздерге дәлелдеп берем соны. Келіңіздер. Бір жақты емес сабақ, жан жақты қамтыған прямой, прям другой уровень дейді. Көп рахмет, Айнұрхан.
жүрегім жұмсарып, ашу деген қашып кете деген медитация керемет дейді Қарлығаш ханым, автор. Гүлжан ханым мында жазып жатыр, сіздің сенімділігіңіз маған ұнайды дейді. Гүлжан ханым, егерде сізге мен ұнасам, менің де қандай да бір қасиетім, қабілетім сізге ұнаса, яғни сізде де сол қасиет бар дегенді білдіреді. Ол қасиет, қабілет сіздің шектеуші сенімдеріңіздің астында жатыр. Шектеуші сенімдерді алып тастаған кезде, сол өзіңіздің сенімділігіңіз, ақша табу қабілетіңіз барлығы атып шығады, таланттарыңыздың барлығы. Міне, сондықтан курсқа келіңіз, егер қазақша сөйлейтін болсаңыздар. Өйткені курста бірде-бір орыс сөзін қоспаймын. Тек таза қазақша. Сосын мен аударып бермеймін. Қазақша өткізем барлығын, өйткені бұл қазақ тілінде қазақша курс, Рахмет. Келіңіздер, өкінбейсіздер деп жатыр. Шаршау, қорқу, неуверенность сезімдері жоқ болып кетеді дейді ғой. Жүрек. Медитация тыңдау барысында автоматты түрде емделе бересіз дейді. Менде эконом дегенді жинастырып тастадым. Ақша ауадан келеді деп дейді. Тамаша. Осылай, сондықтан құрметті де қымбатты авторлар, болашақ авторлар, басталған сабаққа келіңіздер, баршаңызды күтем. Сенбі күні тіркелу жабылады, сондықтан төлем төлеп кіріп алыңыздар. Баршаңызды күтем сабақта. Сау болыңыздар. Келгендеріңізге көп рахмет.